Таза қала өзіңнен басталады Шымкентте осындай атаумен жалпықалалық сенбілік өтті. Акцияның алғашқы сенбілігіне қала бойынша 50 мыңға жуық тұрғын атсалысып, 81 елді мекенде тазалық шаралары ұйымдастырылды. Бадам өзенінің жағалауын тазалауға қала әкімі мен құрылымдық басқармалар, аумақтық органдардың қызметшілері үлес қосты. Сондай-ақ Жаңаталап, Көкбұлақ, Алтынтөбе елді мекендерінің тұрғындары да тазалық шарасына атсалысты. Қоршаған ортаның тазалығы жалпыға бір міндет. Қала әкімі Ғабит Сыздықбековтың бастамасымен ұйымдастырылған шараға қалалық басқармалардың жекеменшік ұйымдар мен мекеме қызметкерлері, кәсіпкерлер мен тұрғындар қатысып, Жаңаталап елді мекенінде орналасқан Бадам өзенінің бойында тазалық жұмыстарын жүргізді. Сенбілікке Жасыл ел жастар жасағының еріктілері де қатысты. Бүгінгі қаламызда өтіп жатқан тазалық күніне атсалысуға тырысамын. Маған жалпы ұнады. Еркісі болу. Қаламыздың таза болу маңызды деп ойлаймын. Негізі Шымкент таза қала ғой. Одан әрі гүлдендіруге атсалысуымыз керек деп ойлаймын. Тазалық жұмыстарына барлығы 1500-ге жуық азаматтар қатысып, өзен жағалауларын қоқыстардан тазалады. Жалпы өзен бойына қоқыс тастау елді мекендегі басты проблеманың бірі көрінеді. Абай ауданының әкімі Бұқарбай Пармановтың айтуынша, бұл мәселе ұзақ уақыттан бері назарда, сондай-ақ алдын алу мақсатында арнайы бақылау камералары да орнатылған. Бірақ тұрғындар беймезгіл уақытта қоқыс тастауды доғарар емес дейді мамандар. Сонымен қатар басқарманың басшылары келіп жатыр. Осы жерде 5 елді мекен бар. Қызылжар, Игілік, Тәуелсіздікке 20 жылдық, Алтынтөбе, Көкбұлақ елді мекенінің тұрғындары кеп өздері қатысып жатыр. Себебі осы кісілер осында тұрады. Қазір алдарыңызды қазір көріп жатсыздар. Көптеген мына екі өзеннің екі шетінің бәрінде көптеген құрылыстардың қалдықтары барлығы күн түсін әкеліп тастап жатыр. Әрине бұл енді тоқтатылды. Дегенмен де бұл мәселе қазіргі кезде тағы да біз жіті қолға алып осы жұмысты жүргізуіміз керек. Енді өзіміз тарапымыздан бұл жерге қазір камералар орнатылды. Тағы да биыл осы қараша айына дейін тағы да 4 қосымша біз камера орнататын боламыз. Сенбілікке қатысып жатқан жастардың қарасы көп. Айтуларынша қаланың тазалығын сақтау баршамызға ортақ міндет дейді. Арнайы жасақтармен қоса есептегенде барлығы 600-ге жуық жас буын өкілдері тазалық жұмыстарына бір кісідей атсалысуда. Бізде бұл бірінші апта емес, алдыңғы жылдарда да бұл жалғасып келе жатыр. 2007 жылдан бастап біздің президентіміз бұны қолға алған болатын жасыл елді. Сонымен қазіргі таңда бізде Шымкент қаласының жасыл ел биыл осы 42 айынан бастап жұмысқа кірісіп бастады. Бізде қазір 500-ге жуық жастарымыз бар жұмыс жасауға. Бұл жастарға өте үлкен мүмкіндік. Бұл өзіміздің қоршаған ортамызды тазалау, қоқыстардан ағаш отырғызу. Сонымен қатар экологиямыз жақсы деңгейде дамиды деп есептейміз. Сенбіліктің басты мақсаты қала тазалығын емес, қала жанында орналасқан шеткі елді мекендердің тазалығына да көңіл бөлу, таза ұстау. Барлық елді мекендерде көп қабатты тұрғын үй аулаларында және де осындай кәсіпкерлік нысандарда сенбілік жұмыстары қызу жүргізілуде. Аталған бастаманың басты мақсаты өзіміздің шеткі елді мекендердегі қаланың тазалығын ұстап отыру, табиғатты өзіміз ластамай, өзіміз қоршаған ортаны жаңағыдай ретке келтіріп отыру болып табылады. Қала көркі тазалық. Жалпы сенбілікке 10-нан аса арнайы техника жабдықтары тартылған. Алдағы уақытта сенбілік қазан айының соңына дейін жалғасын таба бермек. Айта кетейік, тазалық жұмыстарынан бөлек қала аумақтарына сенбілік барысында ағаштар отырғызу жоспарлануда. Ұлжан Дадан, Нұркен Жалбиев, Алмаз Данабекұлы, жаңалықтар.